Қаламыздағы 83-ші кварталда құрылыс үшін қазылған шұңқыр 20 жылдан бері балалардың ойын орнына айналған. Бүлдіршіндердің бас амандығын алауында ұлы тұрғындар болса, бұл жерді не топырақпен жауып тастауды, не қоршауға алуды сұрайды. Алайда арада сан жыл өтсе де жауаптылар құрғақ уәдемен құтылуда. Бақытсыздық орын алып бармақ шайналғанда барып шара қолданылмаса болғаны. 83-ші кварталдағы құрылысқа арналған бұл шұңқыр 1998 жылы көпқабатты үй тұрғызылады деп қазылған екен. Дегенмен құрылыс жұмыстары сол күйі басталмай, 20 жыл бойы балалардың асыр салатын орнына айналыпты. Ата-аналар қолдаяққа тұрмайтын ойын балаларына алаңдап, қаншама мәрте хатта жазып, құзырлы органдарға хабарласып, мәселені айтумен келеді, тек шыққан нәтиже жоқ. Кір, балалар микробы ауырады, оны не айтуға болады? Наны қоршау керек, есі што. Бұрында жоқ, уже давно жоқ бұл жерде. Бәрі кір, айналаң бәрі кір, ылғи мастар жүреді. Мынаның бәрі айты кір ғой. Смотрите. Балалар бұл жерде бірнеше мәрте жарақат алыпты. Бүгінде құйылған бетон қаржалып, темір үшкір қазықтар шығып тұр. Оның үстіне жақын маңда шыны шөлмектер қабылдайтын мекеме де бар. Тұрғылықты жері жоқ жандар шөлмек тапсырып, тапқан ақшаға ащы су сатып алып, дәл осы жерде көңіл көтереді екен. Бұл жайтта тұрғындардың мазасын қашыруда. Оқиға орнына Қазбек би ауданы әкімінің орынбасары келіп тұрғындардың шағымын тыңдады. Конечно, это все ненормально. Мы будем Әрине, бұл жердегі жағдай дұрыс емес, біз жер қатынастар бөліміне сұраныс жіберетін боламыз. Ертең олардың өкілі осы жерге кел, бұл мәселемен айналыспақ, жердің иесі анықталып, тиісті шаралар қолданылады. Жалпы, шыны бөтелкелерді қайта өңдейтін бұл цехтің дәл осы жерде орналасуының өзі бірнеше талаптарды бұзады екен. Жауаптылар мәселені арнайы орган мамандарының қатысуымен талқылаймыз дейді. Ал құрылыс шұңқыры орналасқан жердің кімнің иелігінде екендігі анықталған соң иесіне шара қолдану туралы тапсырма берілмек. Аян Алматылу, Дмитрий Обрак, Наталья Зайцев, 5-ші арна.